армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысының бірнеше аймағында өнеркәсіптің дамуы қызыл деңгейді көрсетіп тұр. Бұл жөнінде өнеркәсіп және индустриалды инновациялық даму басқармасының жетекшісі мәлімдеді. Аз қамтылған және көп балалы 20 отбасыға тегін улы газға қарсы арнайы дабылға қыш орнатты. Құтқарушылар мен азаматты қорғау қызметкерлері рейд ұйымдастырып, түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Жастар ресурстық орталығының мамандары АК-159-1 дүзеу мекемесінің қызметкерлерімен кездесті. Жиын барысында деструктивті діни ағымдардың алдын алу жайы мен жат ағым өкілдерін қалай оңалтуға болатындығы туралы сөз қозғалды. Қарағанды облысының бірнеше аймағында өнеркәсіптің дамуы қызыл деңгейді көрсетіп тұр. Бұл жөнінде әлеуметтік экономикалық даму қорытындылары талқыланған отырыста аймақ басшысы Ерлан Қошановқа өнеркәсіп және индустриалды инновациялық даму басқармасының жетекшісі мәлімдеді. Жиын барысында өндіріс саласындағы өзгерістер мен халық тұрмысының сапасын жақсарту мәселелері де қозғалды. Өткен жылы Қарағанды өнеркәсібі қарқынды дамыды. Мұндай қорытындыны облыс орталығында өткен алқалы жиында аймақ шенеуніктері жасады. Мемлекет қызметкерлерінің айтуынша, былтыр аймағымызға 470 миллиард теңге көлемінде қаржы инвестицияланып, бірнеше ірі жобалар жүзеге асқан, 2000-нан аса жаңа жұмыс орны пайда болып, оң динамика сақталған. Благодаря трехлетней программе на МТС инвестициями в 305 миллиардов тенге 2019 жылдың жоспарына тоқталатын болсақ, инвестициясы 305 миллиард теңгені құрайтын ArcelorMittal Теміртау 3 жылдық жобасының арқасында компания осы жылы болат өнімін 4,2 миллион тоннаға жеткізбек. Ал мыс өндіру 390 мың тоннаны құрайды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 54 мың тоннаға артық. Қазақмыс, Сарыққа, Копер сынды компаниялардың көмегімен өсуді жоспарлап отырмыз. Аймақ әкімдеріне толық анализ жасауға тапсырма берген облыс басшысы сала бойынша бірнеше бағыттың құлдырау көрсеткіштерін сынға алды. Мәселен, Теміртау, Жезқазған қалалары мен Нұра ауданы сынды өңіріміздің алты маңызды индустриялық өлкесінде өнеркәсіптің дамуы бәсендеген. Сонымен қатар шағын және орта бизнес салаларының көрсеткіштері туристік орда Балқаш пен Приозерск қалаларында оң нәтиже бермеді. Қалыптасқан жағдайға байланысты жауапты тұлғаларға тапсырмалар жүктелді. Алдағы жылы 140 миллиард теңге көлемінде қаржыға 11 жаңа жобаны жүзеге асыру жоспарда. Бұл қосымша 1300 жұмыс орны ашылады деген сөз. Нужно провести подворовый обход, чтобы каждый аким знал, как живут многодетные матери у себя в веренном регионе. Подворовый обход. Кімге қандай көмек керек, қандай соның барлығын жұмыс жасау керек осымен. Ол туралы біз әңгімелескеміз, тағы да сіздерге қайталап айтамын бүгін мына осы әкімдік отырысында. Халықтың тұрмыс сапасын арттыру мәселесіне жеке тоқталған Ерлан Жақанұлы әкімдер мен орынбасарларына бұқараға жақын болуға тапсырма берді. Әлеуметтік жағдайды жақсарту мақсатында тұрғындардың орташа табысын 11% арттырып, тұрғын үй тапшылығын азайтуды жоспарлауда. Аягөз Тұрсынбай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ақпанның 22-сінде Кеншілер мәдениет сарайында облыс әкімі Ерлан Қошанов халық алдында есеп береді. Бұл кездесуге кез келген тұрғын қатысып, аймақ басшысына сұрақ қоюға болады. Облыс әкімінің ел алдындағы дәстүрлі есеп беру шарасында өңірдегі өткен жылға атқарылған жұмыстар мен 2019 жылға есептелген әлеуметтік экономикалық даму жоспары талқыланады. Сонымен қатар тұрғындарды толғандырған өзекті мәселелерге де жауап берілмек. Ақпан айының басынан бастап теміржол вокзалы және шығыс арай горняк базарларында тұрғындардың талап-тілек арыздарын қабылдайтын арнайы жәшікте орнатылған. Оған қоса 42-11-90 жедел желі номеріне де хабарласуға болады. Сұрақ қоюшы өңірдің белсенді тұрғындары өздерінің мекен жайын аты жөнін көрсетуі керек. Есеп беру шарасы облыс әкімдігінің сайтында онлайн режимінде көрсетіледі. Кездесу ақпанның 22-сінде сағат 15:00-де басталады.
Қарағандыда аз қамтылған және көп балалы 20 отбасыға тегін улы газға қарсы арнайы дабылға қыш орнатты. Құтқарушылар мен азаматтық қорғау қызметкерлері рейд ұйымдастырып, түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Айта кетейік, Астанада қайғылы жағдайдан кейін жер үйлердегі өрт оқиғалары мен уланудың алдын алу шаралары қарқын алды. Жылыту маусымында газбен улану мен адамдардың көз жұму фактілері жиілеп кетуіне байланысты төтенше жағдай мамандары мен азаматтық қорғау қызметкерлері тұрғын үй секторына рейд ұйымдастырды. Жыл басынан бері тілсіз жаудан 26 ересек адам мен 10 бала құтқарылған, ал 204 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Үйлерді аралау барысында мамандар жылыту пештерінің газ жабдықтары мен электрлі аспаптарының жай-күйін тексерді. Өрт қауіпсіздік талаптарын жеткізу бойынша профилактикалық жұмыстар басты бағыттардың бірі болып табылады. Өткізілген профилактикалық іс-шаралар кешені өрт санының 8%-ға төмендетуге мүмкіндік берді. Рейд аясында аз қамтылған және көп балалы 20 отбасыға дабыл құралдары орнатылды. Сондай-ақ жергілікті жұртқа жадынамалар таратылып, тілсіз жаудың алдын алу амалдары түсіндірілді. Бұл ақпараттық жұмыстарға Қызылай қоғамының ерікті тобы атсалысты. Тексеру барысында есіктерін ашпай дабыл құралына күмәнмен қарағандар да болған. Мамандардың айтуынша, бұл керісінше адам өмірін сақтауға көмектеседі. Выбраны не просто так, это семьи социальные. Бұл отбасылар жайдан жай таңдалған жоқ, аз қамтылған болғандықтан дабыл қаққыштар тегін орнатылды. Әрине күмәнмен қарап, сенбеген отбасылар да бар. Сол үшін біз ақпараттық жұмыстар жүргізіп, тұрғындарға барынша түсіндірдік. Керісінше, бұл құрылғы ұйықтап жатқанда дабыл қағып, қайғылық жағдайдың алдын алады. Мобильді топ мамандар тұрғындардан өздерінің қауіпсіздігі үшін от жағу және пешті таза ұстау ережелерін қатаң ұстануға шақырады. Еске сала кетсек, бір апта бұрын Ішкі істер министрлігі тұрғын үй секторына өрт оқиғаларын алдын алу үшін дабыл қаққыштар орнатуды міндеттеуді ұсынған болатын. Жаңабек Нар, Айжарқын Сейсен, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал білім ордаларында сыбайлас жемқорлыққа қарсы тың бастамалар қолға алынып жатыр. Қарағанды облысында саналы ұрпақ жобасы сәтті жүзеге асырылуда. Өңірге жұмыс сапарымен республикалық кеңсенің жетекшісі Қайыржан Тоқышев келді. Алматылық қонақ аймақтағы фронт кеңселермен танысты. Қарағанды облысының білім басқармасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы көзқарас қалыптастыруды көздейтін адал ұрпақ оқу курсын әзірледі. Бұл бағдарлама білім беру жүйесіне қаңтар айынан бастап енгізілді. Аталған жоба 5-11 сынып оқушыларына арналған. Саналы ұрпақ республикалық кеңсенің жетекшісі Қайыржан Тоқышевтың өңірге келуінің басты мақсаты білім беру жүйесіндегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы әрекет ету бойынша әдістемелік көмек көрсету болып табылады. Негізгі жобаның мақсаты мына білім саласындағы мекемелерде сыбайлас жемқорлықтың көріністерін азайту және мына өскелең ұрпаққа сыбайлас жемқорлыққа қарсы көзқарас қалыптастыруға бағытталған. Бөкетов атындағы университетте ашылған мектеп жастардың, студенттердің бұл мына болашақта жас мамандарды мемлекеттік қызметке тартуға арналған әдістемелік көмек көрсетеді. Сондықтан ең бірінші ашылған осы мектептер, сол мектептің әрі қарай жұмысымен де танысамыз. Оның тәжірибесін республика бойынша таратуға біз дайынбыз. Сонымен қатар алматылық қонақтар Теміртау қаласының оқу ордаларын аралап, адал ұрпақ мектеп клубтары қатысушыларының слетіне қатысты. Кездесу барысында білім беру саласындағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алудың өзекті мәселелері талқыланып, саналы ұрпақ жобалық кеңсенің негізгі бағыттарын іске асыру бойынша нақты ұсыныстар жасалды. Басқосу соңында мектеп директорлары сыбайлас жемқорлық көріністеріне жол бермеу бойынша жеке жауапкершілікте болуға ресми қол қойды. Мирамгүл Салқынбаева, Жарқын Сейсен, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жастар ресурстық орталығының мамандары АК-159-1 дзөй мекемесінің қызметкерлерімен кездесті. Жиын барысында деструктивті діни ағымдардың алдын алу жайы және жат ағым өкілдерін қалай оңалтуға болатындығы туралы сөз қозғалды. Діни біліктілікті арттыру мақсатында ұйымдастырылған семинарға біздің түсірілім тобымыз да қатысып қайтты. Қазақстандағы қазіргі заманға діни ахуал атты семинарға дзөй мекемесінің жеке құрамы толық қатысты. Жиынның негізгі мақсаты мемлекеттік қызметкерлердің діни білімдерін арттыру. Сондай-ақ бас қосуда теолог мамандар басқа діни ағымдардың қалай алдын алу керектігі жайлы сөз қозғады.
Ака 159-да бір мекемесінің қызметкерлері мұндай кездесулердің маңызы зор екендігін атап кетті. Бүгінгі шара келген, акиматтың келген мамандардың өте пайдасы зор деп ойлайым. Өйткені біздің мамандар, қызметкерлер әрдайым осы жаңағы сол салада тергеуде отырған, сотталған адамдармен көп өте көп жұмыс істейді, тығыз байланысты. Және мынау қазіргі ахуалға байланысты сайттар және алдын ала ескертпелер өте қажет деп ойлаймын. Діни көзқарастар енді бәріне әрқашанда, енді мен өзім сол теолог маманы болған кейін, әрқашанда ұйымдастырылып ескертпелер жасаймыз. Өйткені бұл жұмыстар бізде де жалғыз қызметкерлерге де арасында жүргіземіз. Аталмыш түзеу мекемесінде радикалды көзқарастағы жазасын өтеушілер жоқ екен. Десе де мұндағы қызметкерлер діни білімін арттыру, қоғамдағы теріс пиғылмен күресу үшін көп пайдасын тигізеді деп отыр. Діни экстремизмнің алдын алу және радикалдық идеяларға қарсы иммунитетті қалыптастыруға арналған жиында көптеген сұрақтар қойылып, мардымды жауаптар айтылды. Мұндай жиындарды мамандар аптасына 4 мәрте түрлі мекемелерде ұйымдастыратын көрінеді. Аталған семинардың жалпы пайдасы қоғам арасында жалпы халыққа немесе студенттерге жаңа оқушыларға болсын, әр аудиторияның қабылдау деңгейінде семинар тренингтер өткізіледі қала бойынша. Жалпы бұл семинарларда не айтыладыны келетін болсақ, көбінесе мемлекеттік қызметкерлерге өткізгеннен кейін олар әсіресе АК-159-да бір қызметтерге қызметкерлері үшін деструктивті ағым өкілінің қалай әсер етуге болады, немесе деструктивті ағым өкілінің психологиясы. Ол адамды уақытша болғандықтан кейін осы тергеу процесі болып жатқан кезде ол кісіні қалай оңалтуға болатын технологиялар айтылды. Мамандардың өткізіп жатқан шараларының барлығы адамдардың діни сауаттылығын арттыруға бағытталған. Сонымен қатар жат ағым өкілдерінен қалай сақтану керектігін түсіндіру. Дегенмен радикалды діни ағымдардың әрекетіне қарсы түрлі жұмыстар атқарылса да, тура жолдан адасушы азаматтарымыз азаймай тұр. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда алғаш рет жастарға арналған Қарағанды стартап 2019 бизнес конференциясы өтті. Жиында тәжірибелі кәсіпкерлер табысты болудың құпиясын ашып, бизнесті жүргізу бойынша нәтижелі кейстермен және кеңестермен бөлісті. Шараның басты мақсаты аймақтағы бәсекелес бизнес ортаны қалыптастыруға үлес қосу және жас кәсіпкерлерді қолдау болып табылады. Жастардың бизнес конференциясына шақыртылған спикерлердің есімдері елімізбен қатар алыс жақын шетелдерде де танымал. Жаста болса бірнеше жобаларды сәтті жүзеге асырып үлгерген кәсіпкерлер осы салада жинаған тәжірибелері жайында айтып, жіберген қателіктерімен де бөлісті. Бас қосу ашық алан форматында ұйымдастырылғандықтан қатысушылар арасында еркін сұрақ жауап алмасу мүмкіндігі болды. Қарағанды стартап 2019 конференциясына облыстық жастар саясаты басқармасы қолдау көрсетіп отыр. Сөздерінше аймақта кәсіпкерлік қабілеті жоғары жастар көп болғанымен білім мен біліктілік жетпей жатыр. Ең басты мақсат ауыл жерде кәсіпкерлік дамыту. Одан кейін оған арнайы биыл 11 миллион бөлінсе, енді бұған тағы да облыстық бюджеттен қаржы бөлініп, яғни стартап жобаларға қолдау көрсететін боламыз. Конференцияға 600-ге жуық адам қатысты. Себебі бұл жаңа таныстар мен стартап жобалардың жүзеге асыруға инвестор немесе әріптес табуға мүмкіндік беретін таптырмас алаң. Бүгінде облыста жастарды жұмыспен қамту, білім берумен қатар жастардың кәсіпкерлігін қолдауда күн тәртібінде. Жиынға қатысқан облыс әкімінің орынбасары Асхат Аймағамбетов қаламызда қалыптасқан бизнес тәжірибе алмасу мәдениетін енді аудандар мен шалғай ауылдарға дейін жеткізу керектігін атап өтті. Мен қарап отырмын залда қаншама таныстарымыз Жезқазғаннан келіп отыр, Теміртаудан, аудан қалалардан келіп отыр, Балқаштан келіп отыр. Сондықтан осындай мәдениет жай жерде біздің Қарағанды қаласында да қалыптасып келе жатыр деп айта аламыз. Мынау жастар жылында қазір бізде үлкен жоспарды біз бекіттік. Сол жоспар бойынша елбасы да айтып отыр ғой, әртүрлі дөңгелек үстелдер, флешмобтар ондай болмау керек деп. Сондықтан нақты осындай керек деген іс шараларды Медеу Абеузақов 14 жасынан бастап ақша табумен айналысып келеді. Осы уақыт аралығында аз кем тәжірибе жинап, екі бағыт бойынша кәсібін жолға қойған. Әдетте Астана мен Алматы қалаларында ғана өтетін ауқымды бизнес жиындар біздің шаһарымызға да жеткендігіне қуандым дейді.
Қазіргі таңда, мысалы, Қарағандыда осындай бизнес-конференциялар өте аз десе де болады. Және де өткізетін адамдар көп болған сайын, мысалы, Еуропада осындай конференциялар әрбір апта сайын болады. Ол елдер әрине дамыған елдердің қатарында. Мысалы, біздің ел үшін сондай көп болса, онымен қоса жастардың да қызығушылығы оған екі есе артады деп ойлаймын. 7 сағатқа жалғасқан конференциядан кейін қатысушылар әр спикермен жеке кездесіп, пікір алмасу мүмкіндігіне ие болды. Көпшіліктің қызығушылығы үлкен болғандықтан ұйымдастырушылар алдағы уақытта да жалғасы болатындығына сендірді. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал үшінші мәрте ұйымдастырылған қалалық 100 кітап жобасының жеңімпаздары анықталды. Байқауға 35 мектептен 100-ден астам оқушы қатысты. Жарыстың негізгі мақсаты мектеп оқушылары арасында кітап оқу мәдениетін насихаттау және сәнге айналдыру. Қатысушылар жас ерекшеліктеріне сай түрлі тапсырмаларды орындады. Орта буын оқушылары өздері оқып шыққан кітапқа жарнама жасап жарысса, жоғарғы сынып тәрбиеленушілері оқиға желісі бойынша сахналық қойылым дайындады. Ал 10-шы сынып шәкірттері электронды кітапша дайындап қорғады. Үміткердің бірі номер 39-шы мектептің оқушысы Әділхан Саят. Сыныптастарымен бірге Ильяс Есенберлиннің көшпенділер трилогиясын таңдаған. Себебі аталмыш шығарма тарихымыз жайында мол ақпарат береді дейді. Осы авторды таңдау себебіміз, ол президентіміз болашаққа бағдар атты мақаласында болашаққа нақты қадам басу үшін елдің өткеніне қарап тарихынан өлу керектігін айтқан. Ал Ілияс Есенберлиннің осы шығармасы тарихымыз жайлы мол ақпарат беріп, болашағымызға жол ашуына көмектеседі. Сол себептен біз осы трилогияны таңдадық. Жобаның жеңімпаздары қалалық білім бөлімінің мақтау қағазымен және кітаптармен марапатталды. Жоба Қарағанды қаласының 85 жылдық мерейтойымен мемлекет басшысының рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру шеңберінде ұйымдастырылды. Гүлназ Амангелдіқызы, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымыздың бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.